Соңғы 5 жылда Қазақстанда жалған кәсіпкерлік фактілері жиілеп кеткен. Бұл туралы Қазақстан Республикасы бас прокуроры Асхат Дауылбаев заңдылықты, құқықтық тәртіпті және қылмысқа қарсы күресті қамтамасыз ету жөніндегі үйлестіру кеңесінің отырысында мәлімдеді. Бас прокурор жауапты мемлекеттік органдар мен екінші дәрежелі банктердің ішкі бақылау жүйелерінің қызметіне де тоқталып өтті. Соңғы 5 жылда аяқталған істер бойынша анықталған залалдың сомасы 242 миллиардтан астам теңгені құрайды. Залалды өтеу болса, орташа есеппен 7% аспайды. Ал 2015 жылы небәрі 1,2% болған. Ал кәсіпкерлер 15 триллион теңгені қолма-қол ақшаға айналдырған. Бұл ретте екінші дәрежелі 28 банктің 8-і ғана капиталды көлеңке айналымға жіберуге қатысты күдікті келісімдер жөнінде құзыретті органдарға хабар берген. Қаржы мониторингі жөніндегі комитетке екінші дәрежелі банктермен жұмысты күшейту және заң талаптарын бұзғандар үшін жауапкершілікті қатаңдату қажеттілігі туралы нұсқау берілді. Атап айтқанда 2011 жылы 438 қылмыс, ал өткен жылы 2626 қылмыс тіркелген. Ағымдағы жылдың 2 ай ішінде жалған кәсіпкерлік туралы 628 қылмыстық іс тіркелді, ал өткен жылдың осындай кезеңінде 261 қылмыстық іс болған еді. Дегенмен жалған кәсіпкерлік еліміздің экономикасына едәуір залал келтіруде. Соңғы 5 жылда аяқталған істер бойынша анықталған залалдың сомасы 242 миллиардтан астам теңгені құрады.